Армысыз ағайын, ақпараттық арнада жаңалықтар тізгінші ғалым Кәлмен, сурдау дармаш әріптесім Жанбота Сәрсенбаева. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымовты қабылдады. Кездесу барысында ведомство басшысы су тасқынына байланысты ахуал және Астана мен республика облыстарында төтенше жағдайдың алдын алу бағытында атқарылып жатқан іс-шаралар жайлы хабардар етті. Бұдан бөлек қылмыстық ахуал және жергілікті полиция қызметін одан әрі реформалау аясында атқарылып жатқан істер жөнінде баяндады. Нұрсұлтан Назарбаев елдегі қылмыспен күресті күшейту және құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету үшін шаралар қабылдау қажеттігіне назар аударды. 540 мың арыз түсті. 85-ні тексеру жасадыңдар. Оның ішіндегі мына вот преступление 75 тысяч. Снижение 15%. 500 арыздың барлығы нақты болған жоқ. Соның ішінде 85-і ғана дұрыс болып шықты, иә. Соның ішіндегі вот особо тяжкие два снижения. Вот это все снижение идет. Износил на 26%, грабежи на 18%, разбоев на 28%. Вот. Ауыр қылмыстар төмендеді. Иә, бәрі төмендеді. Өте ауыр қылмыстар төмендеді. Орташа ауырлығы 10%-ке, басқасы 32%-ке төмендеді. Ну, дегенмен басқаларында кемшіліктер бар. Сондай-ақ елбасы су тасқынынан зардап шеккен барлық өңірдің жағдайы мен тіршілігін қалпына келтіру үшін кешенді іс-қимылдарды жүзеге асыруды тапсырды. Главой государства поручено принять все меры. Мемлекет басшысы су тасқынынан зардап шеккен аймақтардағы жағдайды жіті назарда ұстап, қолдан келген көмекті аямауды тапсырды. Бұған қоса бүгінгі кездесуде түзету мекемелерінің ахуалы мен ұлттық ұланның жұмысы туралы мәлімдеді. Оларға қатысты да бірқатар міндеттемелер алдым. Еліміздегі әлеуметтік медициналық сақтандыру жобасына халықаралық қайта құру және даму банкінен қаржы тартылуы мүмкін. Бүгін парламент қабырғасында осы мәселе қаралды. Мәжіліс спикері Нұрлан Нығматулиннің төрағалығымен өткен жиында денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов жаңа заң жобасын бірінші оқылымда таныстырды. Соған сәйкес қаржы ұйымы бөлетін 80 миллион долларға денсаулық сақтау жүйесін жетілдіру көзделіп отыр. Атап айтқанда маман даярлау, жаңа қондырғымен қамту және жедел медициналық көмектің сапасын арттыру жоспарда бар. Айта кетейік, қарызды қайтару мерзімі 15 жыл. Министрлік алғашқы медициналық көмек қызметін қалай жетілдіруді жоспарлап отыр. Қаржы бұл салаға бағытталса, нақты қандай жұмыстар қолға алынады? Оған қанша қаражат жұмсалады? Алғашқы медициналық көмек деңгейді поликлиникаларды және ауыл жердегі медициналық ұйымдарды қолдау мәселелер енгізілген. Олардың ішінде біріншіден мамандарды даярлау, екіншіден арнайы халықаралық емдеу және аурулар меңгеру бағдарламаларды енгізу. Олардың арасында жалпы осы алып жатқан қарыздың 33% түрлі медициналық жабдықтармен қамтамасу ретінде жоспарланған. Қарыз доллармен беріледі. Қарыздың жаңа айтып жатқан қайталанып беретін пайызы өте төмен, 2,03%. Елімізде квази-мемлекеттік сектордағы сатып алудың заңдық регламенті ұсынылды. Сенаттың комитет отырысында бастаманы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік төрағасының орынбасары көтерді. Алик Шпекбаевтың айтуынша, ұлттық компаниялар мен акционерлік қоғамдарға бөлінетін қаржы көлемі мемлекеттік мөлшерден бірнеше есе артық. Ал осы сатып алу ісі бойынша пара алып ұсталғандардың саны сыбайлас жемқорлыққа қарсы қылмыстық істің жартысынан асады. Сондай-ақ жең ұшынан жалғасқан жемқорлықтың түбіне балта шабудың бірнеше жолы айтылды. Мәселен, сарапшылар кез келген басшы қарамағындағы қызметкердің пара алғаны үшін жауапты болу керек дейді. Сонда ғана заңды белшесінен басып, пайда табушылар қатары азаяды деген пікірде. Бұдан бөлек мемлекеттік қызметкерлердің жалақысын көтеру жайы да сөз болды. Алик Шпекбаев пәтер ақы құнын өтеу зейнет жасындағы мемлекеттік қызметкерлерге қолдау көрсету керектігін тілге тиек етті. Ауылдық округтарда мына қызметкер ең төменгі қызметте жүрген маусымда 40 мың алады теңге. Ол 40 мыңның өмір сүруі қиын болады, иә? Саяси мемлекеттік қызметте жүрген, содан кейін мына корпуса, олардың да санын қысқартып, оларға жалақысын көтермей, соның бәрін егер де төменге берсек, мына аудан, округтарда олардың ере жалақыларын не екі есе, а үш есеге көтеруге болады.
Қазақ елі Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің құрамына кірген 100 күннің ішінде бейбітшілікке бастар жұмысын жалғастырып келеді. Әлемдегі шиеленіскен жағдайды тұрақтандыру жолындағы бастамалары қолдауға ие. Еліміздің халықаралық ұйымдағы жұмысының алғашқы 100 күнінің қорытындысы туралы тілшіміз толықтырсын. Әлемде бейбітшіліктің туын тігу, аты шабыс лаңкестік, экстремистік шабуылдардың тамырына балта шабу. Бұл Қазақстанның ұстанған басты бағыты. Қауіпсіздік кеңесіне тұрақты емес мүше болған күннен бастап бүгінге дейін халықаралық маңызды шаралардың ұйытқысы болды. Арағайын болған бір ғана Астана процесі сөзімізге дәйек. Жүз күннің қорытындысы бойынша Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесінде біраз шаруа атқарды деп айтуға болады. Еліміз түрлі тақырыптағы 100-ден астам отырысқа қатысты. Талқыланған тақырыптар сан алуан. Таяу шығыс, Еуропа, терроризм секілді өзекті мәселелерде Қазақстан өз ойын білдіріп, ұсыныстарын айтты. Қазақстан қауіпсіздік кеңесінде террористік топтармен күресетін 3 комитетке жетекшілік етті. 2014 жылдан бері еліміз бейбіт мақсаттағы Кот-д'Ивуардағы операцияға әскери бақылаушыларын жіберіп келеді. Сириядағы сойқанды талқылауға арналған Біріккен Ұлттар Ұйымында өткен жиында Қытай, Италия, Боливия елінің өкілдері Астана процесінің нәтижелігін атап өтті. Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің күн тәртібінде тұрған өзекті тақырып Сириядағы шиеленіс. Астана келіссөздер өткен оңтайлы алаңға айналды. Бұл жай ғана талқылау, пікір алмасу емес. Астанадағы келіссөз оқ атуды тоқтатуды өз нәтижесін берді. Қауіпсіздік кеңесі құрамындағы 100 күн жемісіз емес, алда асар асу көп әлі. Жаһан жұртының тыныштығын күйттеген кеңесінің құрамындағы қызмет Қазақстанның бейбітсүйгіштік бағытта бағындырған белестерінің бірі болмақ. Асқарбек Қазанғап, Майра Кабиева, Ринат Садыров, Хабар 24, Нью-Йорк. Ұлыбритания премьер-министрі Тереза Мэй парламентке елде мерзімінен ерте, яғни 8-ші маусымда сайлау өткізуді ұсынды. Бұл туралы үкімет басшысының өзі мәлімдеді. Себебі премьер-министрдің пікірінше қауымдар палатасындағы оппозиция Лондонның Еуропалық одақтан шығу жөніндегі келіссөзде позициясын әлсіретуі мүмкін. Ал Тереза Мэйдің бұл жоспар жүзеге асу үшін парламенттегі депутаттардың 3-2 жобаға қолдап дауыс беру керек. Оппозициялық лейбористік партияның жетекшісі Джереми Корбин бұл бастаманы құптайтынын жеткізді. Естеріңізге сала кетейік, Ұлыбритания былтыр Еуроодақтан шығу туралы референдум өткізіп, ұйымнан шығуды қалаушылар жеңіске жеткен болатын. Егер біз мерзімінен тыс парламенттік сайлау өткізбесек, олардың саяси ойындары жалғасып, Еуропалық одақпен келіссөздің басты кезеңі жоспарлы сайлауға тап келеді. Сөйтіп парламенттегі ауызбіршіліктің жоқтығы Брекзиттің сәтті жүруіне кедергі болады. Ал бұл өз кезегінде елдегі тұрақтылыққа кері әсерін тигізеді. Есірткісіз әлем үшін. Дәл осындай атаумен елордада және еліміздің барлық өңірінде халықаралық акция өтті. Есірткіге қарсы шараны Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер түгел қолдап отыр. Бұл бастаманы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев 2016 жылдың маусымында ұйымға мүше мемлекеттер басшыларының отырысында көтерген болатын. Аталған акция Қытай, Қырғызстан, Ресей, Тәжікстан және Өзбекстан елдерінде жалғасады. Елордадағы спорт кешендерінің бірінде өткен ауқымды шараға мектеп оқушылары, жоғары оқу орындарының студенттері белсене қатысты. Олар нашақорлыққа қарсымыз деген қойылым көрсетті. Ал танымал спорт шеберлері мен өнер жұлдыздары жастарға ақыл кеңестерін айтты. Соңғы 5 жылда құқық қорғау органдарымен бірлесіп істеген жұмыстың нәтижесінде біз Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің арасынан 69 тонна героин тәркіледік. Бұл дегеніміз әлемдік көрсеткіштің 14% құрап отыр. Осылай біз 3 миллион адамның өмірін аман алып қалдық деген сөз. Дені сау ұлт қана бәсеге қабілетті. Сондықтан біздің жастарымыз дендері сау болсын, осындай шаралар көп болсын. Жастарымыз жеңіл қылықты жаман жүріске есірткіге бой алдырмай, тек қана дені сау ұлтқа жақсы жағынан көңіл бөліп, сол жағында жүріне біз тілектесіп. Бүгінгі шараны біз қолдап келіп отырмыз. Ең басы бұл шараға 4-5 мың жасөспірімдерін қатысып жатқанына көз қуантарлық жағдай. Өйткені 4-5 мың адам 4-5 мың адамға тағы жеткізсе, ол дегеніміз уже жастарымыз дені сау ұлт болып дұрыс бағытта жүреді. Елімізде шипажай курорттық іске үйрететін бірнеше институт ашу керек. Мұнда дәрігерлермен қатар менеджмент мамандары оқытылуы тиіс. Осындай қажеттіліктің туындаған туралы бүгін ұлттық курорттық қауымдастығының президенті Саягүл Қайыргелдина журналистерге мәлімдеді. Бүгінде Қазақстанда осы салада кәсіби мамандар дайындайтын орын жоқтың қасы.
Соның салдарынан шипажайлардағы қызмет көрсету деңгейі де төмен. Осы және басқа да мәселелер сәуірдің 20-сы 21 күндер өтетін шипажай 2017 халықаралық форумында талқыланады. Курортный зон. Бүгінде Қазақстанда 19 курорттық аймақ, 200 шипажай бар. Қазір оларда стандартизациялау, сертификациялау мәселесі шешілмей жатыр. Осы форумның аясында бұл сұрақтың шешу жолдарын қарастырамыз. Сондай-ақ шипажай курорттық іске лицензия беру мәселесінде пысықтаймыз. Ақтөбе облысында білікті дәрігерлерден құралған топ аудандарды аралап, тұрғындарға медициналық көмек көрсетіп жүр. Топ мүшелері бір ғана Алға ауданының өзінде 200 адамды қабылдап, қажетті кеңес берді. Хирургтер екі сырқатқа тегін операция жасады. Оның бірі заманауи әдіс лапароскопиялық жолмен жасалды. Аудан орталығына Шалғайдағы ауыл тұрғындары да жеткізіліп, дәрігерлік тексеруден өтті. Жүрек-қан тамырлар ауруын жедел анықтайтын электрокардиография регистраторы арқылы жасы ұлғайған адамдардың денсаулығы тексерілді. Бұл жүйенің тиімділігі сырқат туралы ақпарат бірден облыс орталығындағы базаға жетеді. Әрі қарай дәрігерлер шешім қабылдайды. Бұл шаралардың барлығы халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету акциясы аясында өтіп жатыр. Акция басталғалы облыстың 3,5 мың тұрғыны медициналық тексеруден өтіп, 14 сырқатқа операция жасалып, 60 адам ауруханаға жатқызылды. Біздің Ақтөбе облысында 12 ауданнан 8 ауданда лапароскопия аппараттар бар. Сол аппараттар жұмыс істеу үшін біздер осындай Ақтөбеден келіп, дәрігерлерге көмектесіп, операция жасауды үйретіп отырық. Өткені мини-инвазивті операциялар өте сондай жақсы, науқастарға жеңіл көтереді. Павлодар облысының орман шаруашылығы жаңа техникалармен жарақталды. Өйткені өрлі төбе Павлодар Максим Горький орманшылығының материалдық техникалық базасы жаңартылмағанына 40 жылға таяпты. Олар 5 өрт сөндіру, 6 шағын кешен өрт сөндіру көлігін және 2 моторлы қайықпен бірнеше трактор алды. Аймақтың барлық орман шаруашылығы мекемесінің материалдық техникалық базасын нығайту жоспарланып отыр. Соңғы 2 жылда бұл салаға 170 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Осының арқасында дала және орман өрттерінің саны айтарлықтай азайған. Былтыр облыс аумағында 30-ға жуық өрт тіркеліп, 1,5 миллион теңгедей шығын келді. Тілсіз жаумен күресті күшейту маусымы сәуір айының 15-інде басталды. Бүгін Павлодар орман шаруашылығына өрт сөндіргіш машиналарын беріліп отыр. Бұл өте уақыт орынды уақытында келді. Машина өте жақсы, жаңа талапқа сай, барлық жағдайлары жасалған. 5 автомашин. 5 автокөлік, 6 шағын өрт сөндіру кешені мен 2 қайық берілді. Өрлі төбе мемлекеттік мекемесінің тасты орманшылығында өртті бақылау мұнарасы тұрғызылды. Бұл алғашқы мұнара болып отыр. Қаржы бөлініп жатыр, бұл салада ілгерілеушілік бар. Ұлттық код, ұлттық мәдениет сақталмаса ешқандай жаңғыру болмайды. Десек те, ғасырлар қойнауынан жеткен асыл құндылықтарымызды дамыта отырып, әлеммен қабыспайтын кей әдеттерден де арылуымыз қажет. Сонда ғана ұлттың келешегі кемелденеді. Елбасымыз өз мақаласында осындай айқын бағдар беріп отыр. Енді біз соны қоғам болып бірігіп іске асыруымыз керек дейді қостанайлық философ ғалым Қалқаман Жақып. Рухани жаңғыру дегеніміз ол біздің әдет ғұрпымыздың, салтымыздың, дәстүріміздің, ұлттық санамыздың, солардың барлығын өзінің деңгейінде бүгінгі заманға сай сақтай отырып, мына жаһандану заманында жалпы адамзаттық құндылықтармен толықтыру. Әрине, бірінші кезекте бұл өзіміздің, ұлтымыздың жаңағы кодын сақтау, өзіміздің жаңағы мәдениетімізді сақтау. Алматы облысында республикалық Жасыл ел жастар қозғалысы 13-ші маусымын бастап кетті. Жетісу жерінде биыл Жасыл ел жасағына 20 мыңнан астам жас тартылады. Олардың жалақысы да бұрынғымен салыстырғанда едәуір өспек. Бұған дейін 17.500 теңге төленіп келсе, енді 35 мың теңге көлемінде айлық беріледі. Жасыл ел жасағы қаланы көгалдандыру, аулаларды абаттандыру жұмыстарымен қоса құрылысқа да белсенді араласады. Алдағы уақытта аймақтағы ірі кәсіпорындармен ұзақ мерзімді келісім жасасып, бірлескен меморандумға қол қоямыз. Ол жастарды тұрақты жұмыспен қамтамасыз етуге оң ықпал етеді, дейді шараны ұйымдастырушылар.
Хотим, вот как раз мы только что переговорили на тему того, что... Еліміздің түкпір-түкпірінен жылыжайларды көптеп ашқымыз келеді. Жоба ойдағыда жүзеге асса, көптеген жастар тұрақты жұмыспен қамтылар еді. Ол өз кезегінде жаңа технологияларды игеруге де оң әсер етеді. Біздің экологиялық мәселелер мен тұрғындар арасында экологиялық мәдениетті қалыптастыруға бағытталған жобаларымыз да жеткілікті. Алдағы уақытта соларды жүзеге асыруға күш саламыз. Әзірге айтарымыз осы. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет.